Ал ендеше баршаларыңызға ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Зага. Бүгінгі видеода біздер дейтін өте кереметтей ошым чат GPT-дің берген настройкасыменен інімен бірге бір атысатын боламын. Видеомыз басталмастан бұрын арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше мен дейтін көп сөйлей бермей видеоны бастайын және де інім шақырып қояйын. Інім, қабылда. Давай, че там, амандасып қой, баста. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Асик. Бүгін мен ағаммен бірге эсенет атсам. Ошым, не істеу керек? Айтсай, бірдеңелер айтсай. Айтсай? Әй, айтсай. Асыл. Асыл, айтсай, ей, тіркеліп қой десей, типа. Арнаға жазылып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Болды, все. В общем, давай видеоны бастаймыз, кеттік, давай. Не дигл? Дигл дробаш. Так, в общем, достар, енді біздер дейтін видеомызды бастап кеттік. Так. Че там, отам деп ойлайсың ба өзің? Отам дейсің ба или ұтылам деп отырсың ба? Отам ғой, отам, смело ғой. Болды, ұтылуға дайындал. Чат GPT-дің берген настройкасын қазір көрсетемін саған. Так, в общем, бүйтерсің. Е, айттым ғой енді. Болды, ұтылуға дайындала бер, болды. Все, нормально. Так, бірінші раунд бар. Ей, үндемей қалдың ғой, үндемей қалдың ғой. По-любому ұтамын қазір. Давай, давай, давай. Так, бірақ ұтам дейтін не бар бұл? Ебайт, ебайт ойнайтын мынау, абайламасақ. Білем ғой бұның ойын. Так, бүйтіп барасың да, деп барасың. Деп шығасың. Қайда, қайда, қайда. Ема. Чат GPT бекер беріп настройканы. Алып берейін ба настройка саған, Асыл? Асик, а? А? А, а? Давай, давай, көрейік, көрейік. Давай, кеттік. Осыдан кейін іздеп көреміз саған да. Әйтсем де ұтуым керек. Осыдан ұтатын болсам, мен саған бот жасап беремін. Так, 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 так. Опа. Опа. Е-мать, ё-моё. Мықты, мықты, мықты. Красавчик. Мә, 50 теңге. Так, нормально, нормально, ештеңе етпейді. Е, айтпақшы, ботсың ғой, анау мынау деген нәрсе жазып отпаңдар комментке, бір андай өтірік болса да топ деп қойыңдар. Уже ма? Так. Опа. Опа. Мә, сен бір орында тұрып қалып жатырмын. Ош, аша қол. Е, ей, ей, ей. Болмайды мына ойын. Өші тастаймыз видеоны деп қойсай, записьті. Все, нормально, нормально, нормально. Е, осындай моменттер керек қой маған құрсын. Имп, имп бола ма? Жоқ. Дигл дробаш қой. Ля, менде пинг сияқты. А, жоқ, пинг емес екен. Еба! Красавчик. Әдемі, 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 молодец. Ничего, Точно ұтсам, ой жасап бересің бе? давай, давай, жасап беремін. Бірақ дәл қазір емес, кейін жасап беремін. Ұту керек ол үшін да. Ұту керек. Так, ля, менде скотч жоқ, менде. Бір орында тұрып қаламын, ошибка. Бірақ бір плюс жабық жүре ме сәл сәл, иә? Анда санда. Анда санда ашық, жабық жүремін ба? Так, бір бас бар. Так. Бля, сөйлей алмай тұрмын бар ғой. Так, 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 так. Аспаймыз. Емайт. Өлә, өлдім, өлдім, ойбай, өлдім. Мә. Ей, құрсын, жөндеп отырып болмасам болмайды мынау. Еще бір дробаш ойнап отыр мынау. Қанша басып бердің, не өлмейсің, не? Өтіп жатыр ма негізі? Өтіп жатыр, өтіп жатыр. Так. Алдым да. Секіріп шығасың. Ош. Атып қалды. Контейнерден шыға алмай қалсың ғой. Так. Еба, мынау, ей. Ей. Қойсай, ей, Асик. Қоймаймын мен. Нәп нормально ойнайды Айтам. Екенсің ғой. Мен ойлап отырмын, Асикті 7-0 алып кетемін деп. Сөйтсем, қайдам? Өлсейші, ай. Ебай, екі қабат желек киіп алғансың ба? Так. А, все, мына жақта екенсің ғой. По-братски өлсеші, өлсе. Ей, не блин, ау. Нормально, нормально, молодец, красавчик. Қазір қара. Мынау скоростьті көрмепсің, қарап тұр қазір. Саған күшті скорость көрсем. Қазір наводкамды қосайын қазір. Қазір наводкамды қосамын қазір, қарап тұр. Так, чик чик чик. Ей, далбансың ба? Өл бір раунд өлесің дай. Е, мен андай қылып жатырмын ғой мен. Қуады екен ғой мынау, епа. Ей, Уа! Еш, чат GPT-дің берген настрой таста құрсын, мәз. Ебать. Е, өлмейді ғой анау. Ей. Бір орында тұрған адамға ебай позор құрсын. Таста припай. Достар, мен припай тастаймын мен. Менің припайдегі карьерам аяқталды. Достар, қош болыңдар. Соңғы видеом ол мен. 2000 қаншасын? 12. Еба, 2012 тартып отырмын. Басталды ма, кеттік па? Басталды, сен әр базандасың ба? Давай ойнап. А, давай, давай. Әйтеуір арттан келіп атып кетпеші, әйтеуір құрсын. Қайтасың? Алдында екенсің ғой. Тағы братский перезарядка емес тек қана. Бля! Ё-моё! Ассалаумағалейкум, достар. Мен Асик, бүгін Заганы ұттым. Достар, осымен бітті видеомыз. В общем, лайк басып, арнаға тіркеліп қойыңдар енді. В общем, видео қысқа болса да енді андай қылмаңдар. Обида болсын. В общем, Лайк басып, тіркеліп. Иә, сендермен бірге болған Зага. Ал, давайте. В общем, бүйтейікші. В общем, 10 күн бойы 10 подписчикпен атсайыншы мен. А, подписчиктер бар ма? Атысатын. В общем, комментке жазып кетіңдер. И сосын, в общем, екі-екі атысатындар болса, иә, екі-екі атысатындар, иә? Асеке? Иә, екі екі сухой кетейін деп тұрық қой. Сухой кетейін деп тұрмыз ба? Бізді алып кететін адамдар болса, келіңіздер. Иә, сосын Отатындар болса. Иә, сосын гильдияға набор ашық, в общем, рангап деген гильдия кіретіндерің болса, в общем, аптасына 5000, 6000 очко жинайтындарың болса, бемалал келе беріңдер, без проб. В общем, осындай гильдия. Так, кішкене көрсетіп кетейін. Жетінші уровень, 81 000 очко. Так, лидер мен, временный бізде Асик, екінші бізде офицер Салта и Бако, Тима, ары қарай аттарын оқымай ақ қояйын. В общем, осындай осындай игроктар. Қалғандар новенький, жаңадан келгендер де бар, арасында бұрыннан кеткендер бар. В общем, осындай осындай әдемі ойыншылар бар. В общем, КВС бар, Заруба, Заруба жоқ, енді ойнап айтамын. В общем, смешкасы бар, мясо анда санда болып тұрады. В общем, сондай очко жинағандарға вот салынып тұрады. Ал енді сендермен бірге болған Зага және де Асик. Ал давайте, Асик, бірдеңе деп қой тағы да. Давай деп қойсай. Давайыңдар, достар. Все, давайте.